Бүгін тәуелсіздік жылнамасындағы 2000-ші жылдың оқиғаларын парақтауды жалғастырамыз. Түркістанның 1,5 жылдық мерейтойына арналған қайырымдылық концерті еліміздің 18 қаласында өтті. Өнер жұлдыздары өңірлерде концерт берді. Қызылордада ұйымдастырылған мәдени көпшілік шарадан түскен қаражат Түркістанның төл мерекесіне тарту етілді. Қызылордада қала күні үлкен масштабта ұйымдастырылды. Мерекеге отандық эстрада әншілерінен бөлек ресейлік өнер жұлдыздары да қатысып концерт берді. Сол кезде еліміздің премьер-министрі Қасым-Жомарт Тоқаев облысқа іссапармен келді. Бірқатар нысандарды аралап, Қорқыт Ата кешені мен Байқоңыр қаласында да болды. Қызылордада оралмандар құрылтайы өтті. Құрылтайға сол кезде Республикалық көші-қон және демографиялық агенттігінің төрайымы Алтыншаш Жағанова қатысты. Қызылордада кәсіпкерлер мен қолөнер шеберлерінің облыстық 3-ші форумы өтті. Шараға Қазақстан Республикасы табиғи монополияларды реттеу, бәсекелестікті қорғау және шағын бизнесті қолдау агенттігінің төрағасы Тілеуберген арнайы келіп қатысты.